Назарларыңызды жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла және Сурда аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Сириядан тағы бірнеше отандасымыз елге жеткізілді. Аталған операция мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен жүзеге асқан. Соғыс өрті өршіп тұрған аймақтан 231 қазақстандық елге қайтарылды. Оның 156-сы бала, дені мектеп жасына дейінгілер, соның ішінде 18-і жетім қалған жеткіншек екен. Бұл ауқымды гуманитарлық акция тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен биыл қаңтар айында жүргізілген Жусан операциясының жалғасы болды. Мемлекеттік органдар мен үкіметтік емес ұйымдар елімізге қайтарылған азаматтармен оңалту шараларын жүргізді. Оларға медициналық, психологиялық және әлеуметтік көмек көрсетілді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың айтуынша, қазірдің өзінде аталған жұмыстың оң нәтиже беріп отырғаны байқалады. Биыл қаңтар айында елге оралған әйелдер бұрынғы радикалды өмірінен бас тартып жұмысқа орналасқан. Туыстармен қайта байланыс орнатқан. Балалар мектепке, балабақшаға барды. Сирияға аттанған отандастарымыз шын мәнінде террористердің теріс насихатына шырмалған. Бүгінде олар жаңа өмір бастау үшін өз еркімен Қазақстанға оралуда. Олардың жасаған қателігі үшін балалары өзге елде қиналып зардап шекпеуі тиіс. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан терроризммен күрес жүргізу сондай-ақ қиын жағдайда қалған азаматтарына қол үшін созу міндеттемелерінен бас тартпайтынын айтты. Гуманитарлық акция жалғаса береді. Өз азаматтарымыздың тағдырына ешқашан бейжай қарамаймыз, деді мемлекет басшысы. Заңгерлер әділ сайлау үшін республикалық қоғамдық бірлестігіне тек соңғы күндердің өзінде сайлауға қатысты 300-ден аса сұрақ түскен. Сайлаушыларды әсіресе байқаушылардың жұмысы, дебаттардың өту тәртібі сияқты жайттар мен заңсыздықтарға жол беріле қалған жағдайда қайда хабарласу қажет деген сауалдар қызықтырады. Сала мамандарының айтуынша, бұл қауіпті құбылыс елдің әрбір азаматы өзінің құқығын жақсы білген жағдайда сайлау конституциялық талаптарға сай жоғары деңгейде өтеді. Заңгерлер жұртшылыққа құқықтық кеңес беруге дайынбыз, дейді. Бұл саяси науқанның әділ ашық өтуіне сеп болмақ. Біздің мақсатымыз конституцияның нормаларын, конституциялық сайлау туралы заңның нормаларын халыққа, яғни сайлаушыларға түсіндіру. 300-де консультация. Біз сайлау процесіне араласпаймыз. Ешкімнің шашбауын көтермейміз. Біз бейтараппыз. Бірақ негізгі мақсатымыз сайлаушылардың құқығын сақтау. Атырау облысында сайлау күні 40 мыңнан астам адам мұнай-газ өнеркәсібінде еңбек вахтасында болады. Жалпы мұнайлы өңірде 407 мың сайлаушы тіркелген. Олар 262 сайлау учаскесінде өз таңдауларын жасайды. Қазіргі уақытта жергілікті әкімдік арқылы тізімдер нақтылануда. Күнтізбелік жоспарға сәйкес 20 мамырға дейін сайлаушылардың тізімдері учаскелік сайлау комиссияларына тапсырылуы тиіс. Ережеге сәйкес олардың дауыс беру құқықтары толықтай сақталатын болады. Олардың барлықтарында мүмкіндігінше сайлау құқықтарын қамтамасыз ету жұмыстары жүргізілетін болады. Әрине, енді Қашаған, Теңіз кен орындары және Қарабатан кен орындарындағы жұмысшылар үшін арнайы тасымалдау жәшіктері ұйымдастырылады. Қашаған кен орындағы сайлаушылар үшін тікұшақпен бағанағы дауыс беру мүмкіндігі қарастырылады. Майдан жылдарындағы өндер. Ұлы жеңіс мерекесі мен отан қорғаушылар күніне орай Павлодардың құқық қорғаушылары ерекше акцияны қолға алды. Ардагерлер тұратын үйлердің ауласында әскери әндер шырқалды. Ал облыстық полиция департаментінің басшысы ардагерлерді құттықтап сый-сияпат көрсетті. Кеңес одағының батыры Құдайберген Сұрағанов атындағы көше салтанатты жағдайда сап түзеген құқық қорғаушыларға тұрғындар таңырқай қарағаны рас. Жеңіс әуенін елтіген жұртшылық әдемі көріністі сырттан бақыламай бейнетаспаға түсірді. Ұлытан соғысының ардагері Петр Күнгуровтың шаңырағы осы. Жасы 92-ге келген қария ұзақ жылдар ішкі істер саласында еңбек еткен. Мерекемен құттықтай келген әріптестерін әскери тәртіппен тік тұрып қарсы алды. Как самочувствие? Присаживайтесь. Положим. Ничего, молодцы, давайте, присаживайтесь.
Ардагер майданға 1944 жылы 18 жасында Алтай өлкесінен алынған. Әскери борышын 297-ші атқыштар полкінде өтеген. Жапон соғысына да қатысыпты. Басынан кешкен оқиғалары аз емес. Пойыз жолын бөгіп тастаған қарсылас шақтың ауыр техникасын сымарқамен тартып, 100 метрлік шыңырауда салбырап тұруға да мәжбір болған. Жапондардың камикадзесімен бетпе-бет келген күн мәңгі жадында сақталған. Война длилась всего 29 дней. Соғыс небәрі 29 күнге созылды. Жапонның камикадзелерінен діңкеміз құрды. Біз кірген бір ғимараттың іші жарылғыш заттарға толы екен. Пулеметке шынжырлап байланған камикадзені көрдік. Ол танк колоннасына қарсы оқ жаудырған. Қирандының астында қалдық. Жан жаққа шашыраған жарықшақтар мені де айналып өтпеді. Аяғымен үш қабырғасы сынып, басынан ауыр жарақат алған Петр Никитовичтің қалыпты өмірге оралуына 5 жыл кетіпті. 19 жасында қос балдаққа сүйеніп, үшінші топтың мүгедегі атанған бозбаланы тек ерік жігері алға жетелеген. Ардагердің еңбек өтілі 49 жыл. Оның 20 жылы ішкі істер саласында өткен. Такое необычное поздравление, первый раз такое вижу. Мен өмірімде бірінші рет көріп отырмын. Соғыс ардагерін ерекше құрметтеп, шынайы құттықтап жатыр. Бүкіл аула болып тамашалап тұрмыз. Женіс үшін, соғыстағы ерліктері үшін бас иеміз. Барша соғыс ардагерлерімізге мұны алғысымызды айтамыз. Болашақ ұрпағымыз алдымызда айтқан ата-бабаларымыздың соғысты осындай соғыс болмасын, осындай қиыншылықты көрмесін. Балаларымыз тек қана бейбітшілікпен, тек қана қуанышпен, елімізде тыныштықпен өмір сүрсін деген. Павлодарда жеңіс шеруіне көзі тірі 72 ардагер қатысады. Бір жыл бұрын олардың саны 140 болатын. Соғыс жылдары отан қорғауға Ертіс өңірінен 46 мың адам аттанып, тең жартысы майдан даласынан оралмапты. 28 жерлесіміз Кеңес одағының батыры атанған. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Аминицкий, Хабар 24, Павлодардан. Көкшетауда да құтқарушыларды даярлайтын институттың курсанттары ардагерлерге ерекше тосын сый жасады. Олар қаладағы қарт майдангерлердің үйінің маңына барып, терезесінің тұсында соғыс жылдарындағы әуендерді оркестрмен орындады. Таныс әуенді естіген соғыс ардагері Асылбек Дәулетов үйінде отыра алмады. Сыртқа шығып, курсанттардың тосын сыйын тамашалады. Асылбек Ақсақал 1943 жылы небәрі 18 жасында соғысқа аттанып, қанды қырғынның бел ортасында болған. Жастардың осындай құрметіне қарт майдангер дән риза. Вы поднимаете наше настроение. Сіздер біздің көңілімізді көтересіздер. Сіздердің құрметтеріңіз бізге күш-қуат береді. Әрі қартық пен ауру дендеген тәнімізбен жанымызды бір сергітіп тастайды. Сұм соғыстың зардабы қарияға кезінде қатты тиген. Себебі қарт майдангердің әкесі мен екі ағасы қан майданда қаза тапты. Кейіннен өзі де әлсіздігімен жастығына қарамастан әскерге шақыртылып, соғыс даласынан бірақ шыққан. Мен әскерге шақырылғанда бойым небәрі 1 метр 50 сантиметр, ал салмағым 45-ақ келі болған. Мылтығым өзімнен биік болатын. Мен солай әскерде қиын жағдайда өстім. Ал сендерде қазір бәрі жақсы. Ешбір қиындық көріп жатқан жоқсыздар. Соны бағалай біліңдер. Асылбек Ақсақал қазір 93 жаста. Соған қарамастан еңсесін тығыстауға тырысады. Күнделікті аулаға шығып, көршілермен әңгіме дүкен құрады. Шамасы келсе, арасында серуендеп тұрады. 50 шақты жыл осы дедушка мен Асылбек жазды ешпен көрші болдық. Баяғыда менің үйлі тойымда болған бұл кісі бас құда болып, күлі осы жүгіріп жүрген балалар дедушканы жақсы көреді. Сонда өзі біздің мақтанышымыз, жақсы көреміз. Спортпен айналысатын кісі, балаларды осы площадканы бәрін сеткізген осы дедушка соның арқасында. Бұл кісі кетілетін төкі көп жасасын, ендігі жылы 75 жылдыққа осындай тойға жететін болсын деп біз күтеміз, үміттеміз. Дәл осындай құрмет қаладағы барлық ардагерлерге жасалды. Курсанттар оркестрмен әскери әуенді дәулетсе, полицейлер жанды дауыстан салды. Біз Көкшетау техникалық институтының курсанттары Көкшетау қаласындағы Ұлы Отан соғысының 15 ардагерін үйлеріне арнайы барып, осы курсанттардан құралған оркестрдің күшімен соғыс жылдарындағы әуендерді паш етіп, сыйлап жатырмыз. Және осы әуендер арқылы біз өзіміздің ардагерлерге деген ыстық лебізімізді, алғысымызды білдіріп жатырмыз. Жалпы Ақмола облысынан сұм соғысқа 90 мыңға жуық адам аттанса, олардың жарысына жуығына елге аман есен оралған. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, Хабар 24.
Женіс күнін Лондонда датып өтті. Негізгі шара Ұлыбритания империялық әскерей мұражайы жанындағы паркте ұйымдастырылды. Мұнда екінші дүниежүзілік соғыс кезінде қайтыс болған кеңес әскерейлеріне арналған ескерткішке гүлдестелер қойылды. Толығырақ Біріккен корольдіктегі тілшіміз Ғалымжан Қараманұлының бейнематериалында. Фашизмге қарсы күресте қаза болған совет жауынгерлері мен азаматтарына арналған ескерткіш осыдан тура 20 жыл бұрын ашылған. Ол Лондондағы империялық соғыс мұражайының жанында орналасқан. 3 метрлік ескерткіш қоладан құйылған және төмен қарап тұрған әйелді бейнелейді. Мүсіннің үстіңгі жағында қоңырау, төменінде естелік жазулар жазылған гранит тақта бар. Таңертеңнен толассыз жауған жаңбыр ардагерлер шеруге шыққан мезетте тоқтап, табиғат та майдангерлерге құрмет көрсеткендей әсер қалдырды. Сапқа тұрғандардың қатары 94 жастағы Симо Уильям Тейлор да бар. Ол Ұлы Отан соғысы кезінде Ұлыбританияның әскери теңіз флотында қызмет еткен. Тейлор фашизмге қарсы күрескендер қатарында қазақстандықтардың да болғанына қуанышты. Мен Қазақстан халқына барлық жақсылықты тілеймін. Әрдайым денсаулық, бақыт және бейбітшілік болсын. Айтпақшы, гранит тақтаның түбінде фашистік агрессияға тойтарыс берген Қазақстан, Ресей, Украина, Беларусь және басқа да елдерден әкелінген топырақ бар. Атаулы күні әлгі мемлекеттердің өкілдері дипломаттар ескерткішке гүлдестелерін қойды. Шараны Лондондық Саутворк округі басшылығының қолдауымен Британиялық кеңестік әскери естелік қоры ұйымдастырған. Шараның негізгі мақсаты 27 миллион кеңес әскерімен халқы фашизммен күресте қаза тапқанын Біріккен корольдік азаматтарының жадында жаңарту. Бұл майдан ешқашан ұмытылмауы тиіс. Ресми бөлімнен соң дипломатия өкілдерінің ұйымдастыруымен жеңіс үшін бір тілек ортақ акциясы болып өтті. Ардагерлер мен шара қонақтары мерекелік дастархан басына шақырылып, оларға ұлттық тағамдар мен сусындар ұсынылды. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін. Биыл сәуір айынан бері елордада 20-дан астам дала өрті тіркелген. Бұл былтырға қарағанда екесі көп дейді мамандар. Күннің күрт жылынуы дала өртінің артуына себеп болған, әсіресе табиғат аясында демалушылардың салғырттығы да тілсі жаумен күресті қиындатады. Темекі тұқылы, немесе жерде жатқан шыны қалдықтарының күнге шағылысуы құрғақ шөптің тез тұтануына алып келеді. Осы ретте төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері мен орманшылар бірлесіп өрттің алдын алу шараларын жүргізді. Жаз маусымы басталысымен орманшылар күнделікті кезекшілікке шығады. Мобильді топтар шағын мұнаралардан орман алқабын күні-түні бақылайды. Айта кетейік, елорда маңайын қоршаған жасыл белдеудің аумағы 14 000 гектардан асты. Жыл сайын 8 сәуірден 30 қазанға дейін бізде тәулік бойы кезекшілік жұмыс жасалады. Оны біз 6 бағыт бойынша жасаймыз. Ол дегеніміз, мысалы, Астрахан бағыты бойынша, Павлодар бағыты бойынша, Қарағанды бағыты бойынша, аэропорт, Қарқаралы бағыты бойынша, сосын Қорғалжын бағыты бойынша. Бұнда бізде 40 орманшы жұмылдырылған. Олар күндіз-түні тыным таппай жұмыс істеп, осы орман сақтап қалады. Соңғы жылдары Иран саяхатшылары Қазақстанға көптеп келуде. Әсіресе Тегеран Алматы әуе қатынасы ашылғалы қызығушылық артты, тіпті туристік турлар да көбейді. Еліміз Иран саяхатшыларын немен қызықтырады деген сұраққа келесі бейнематериалдан жауап алайық. Қазақстан мен Иранның туризм саласындағы ынтымақтастығы осыдан 15 жыл бұрын орнады. Дегенмен, оның қарқынды дамуына бірнеше кедергі бар. Атап айтсақ, Иранға қатысты енгізілген санкциялар мен визасыз режимнің болмауы, сонымен қатар Қазақстан жайлы ақпараттың аздығы әсер етті. Алайда қазір Иран халқы елімізді аралауға ниетті. Саяхатшы дұрыс демалып қайтуды ойлайды, ыңғайлы болғанын қалайды. Көлік ауыстыра берген ығырын шығарады. Сондықтан да мейлінше қолайлы жол қарастырады. Ирандықтар үшін Қазақстан әлі де сыралғы ел емес. Саяхатшылар Қазақстанды көруге ынтық, тіпті қыдырып баруды ойлайды. Қызығушылық артып келеді. Екі ел арасындағы туризм саласының дамуына Тегеран Алматы әуе рейсінің ашылуы үлкен септігін тигізді. Тегерандықтар болса, тікелей әуе бағыты Қазақстанды тану үшін таптырмас мүмкіндік берді дейді. Бүгінде Тегеран Алматы әуе бағыты Иранда ең танымал рейске айналды.
Бұл рейс жолаушылар арасында танымалдыққа ие. Әуе бағытының ашылған күннен бастап саяхатшылар туристік фирмаларға қоңырау шала бастады. Иран мен Қазақстан бір-біріне өте ұқсас ел. Ирандықтар қазақ халқы сияқты ақжарқын, кеңпейіл халық. Сол себептен болар Қазақстанға барғысы келіп тұрады. Визасыз режим енгізілсе, екі жақты туризм саласы одан әрі нығая түсуі мүмкін дейді сарапшылар. Бұл бастаманы өткен жылы Тегеранда қолдады. Әзірге оңайлатылған форматта коммерциялық заңды тұлғалардың ғана ұшу мүмкіндігі бар. Арайлым Жақсылық қызы, Юлия Гнатюк, Дмитрий Лукша, Махмуд Махмуди, Хабар 24, Иран. Түркияның Трабзон қаласында қыпшақтан шыққан даңқты қолбасшы күнбасардың тікелей ұрпақтары тұрады. Олар Грузия жерінен қоныс аударған. Қанша ғасыр өтсе де ата кәсібін ұмытпапты, темір балықты бұсталықпен айналысады. Бабалар ізімен ғылыми экспедициясы солардың бірқатарымен кездесіп, тұрмыс тіршілігімен танысты. Қара теңіз жағасындағы Трабзон қаласы бағзы заманнан қыпшақ түріктерінің құтты мекені. 12-13 ғасырларда Грузия арқылы осы аймаққа өткен бабаларымыздың ұрпағы провинцияның Сюрмене қаласына шоғырланған. Солардың бірі күнбасарлар әулеті, шамамен 60 шақты отбасы. Табиғаты тамылжыған тау бөктеріне қоныстанған. Негізгі кәсібі ұсталық, темір балықты балта пышақ жасайды. Оларға күнбасар есімін таңба ретінде басып, брендке айналдырған. Тарихқа үңілсек, күнбасар қыпшақтан шыққан даңқты жауынгер. Ол Георгий үшіншінің тұсында Грузия әскерінің қолбасшысы болды. Одан кейін Тамара Патшайымның билікке келуіне ықпал етіп, таққа тұрақтауына жағдай жасады. Баба есімін бүгінгі ұрпағы мақтан тұтады. Риза ikizleri Cimil köyünden geldik. Аталарымыз Грузиядан Ризаға, сосын осы Трабзон маңайына қоныс аударған. Негізінен сол кезде көшкен қыпшақ халқы Ерзурум, Гюмешхане, Ерзинджан және Самсун маңайына тұрақтағаны туралы білеміз. Бұл жердегі күнбасар ұрпағының барлығында ұстахана бар. Түркиядағы пышақтардың 70%-ында біздің бабаларымыздың аты жазылған деп сеніммен айталам. Күнбасар тегін алған бауырларымыз мемлекеттік істе беделді қызметтер атқарды. Жергілікті жұрт біздің ауылды ешкімге бас емеген батыр ауыл ретінде біледі. Трабзон маңында қыпшақтар қоныстанған жалғыз ауыл бұл емес. Оларды шаһардың кез келген бөлігінен кездестіруге болады. Мәселен, Салихаддин Ақсқалы ұлы қала орталығында тұрады. Шағын бизнесі бар. Ата бабасы Трабзонға 1877 жылдары бүгінгі Грузиядағы Ақсқа қаласының маңынан көшіп келген. Сондықтан ата жұртының атауын тегі ретінде қолданады. Дедемін бабасындан бері Трабзонда жасыр. Атам Трабзонға Ақсқадан көшіп келген. Ата жұртын ұмытпау үшін әкем Ақсқалы ұлы деген текті қабылдады. Сосын мен аталарымның Ақсқаға қайдан келгенін білу мақсатында зерттеу жүргіздім. Дешті Қыпшақ даласынан келгенін білдім. Яғни біздің түбіміз Қыпшақ түріктерінен. Түркияның шығысы біздің бабаларымыздың мекендеген, көп жылғы мекендеген жері болып есептеледі. 1267 жылдан 1587 жылға шейін бұл арада жеке мемлекет ретінде тұрды. Бұлар Атабек, Қыпшақ, Түрік мемлекеті деген болып. 1253 жылдан бастап, 1250 жылдан бастап, Египетте құрылған Мамлюк Сұлтанаттары бұлармен қарым-қатынас жасай бастады. Тамыры терең тарихымызды жинап жүрген бабаларымызбен ғылыми экспедициясы Трабзон қаласындағы қыпшақ түріктерінің ұрпағымен кездесіп, сапарын одан әрі жалғастырды. Бағыт – Стамбул шаһары. Талғатбек Абдухожа, Самат Бекбатыров, Хабар 24, Түркияның Трабзон қаласынан. Тағы бір ақпар. Берлинде Ұлы Отан соғысына қатысқан қазақстандық батырларға арналған фото көрме ашылды. Шараны Германиядағы Қазақстан елшілігі ұйымдастырды. Жұрт назарына Рейхстагтың қақ маңдайына алғашқы жеңіс туын тіккен әйгілі Рахымжан Қошқарбаев суреті ұсынылды. Знаменка және Кировоград қалаларын құтқару кезінде әуе шабуылында 4-1 жау ұшағын құлатқан ұшқыш Талғат Бегелдинов пен Қазақтың қос батыр қызы Қасмерген Әлия Малдағұлова мен пулеметші Мәншүк Маметовалардың да суреттері қойылды. Фото көрме 15 мамырға дейін жалғасады. Осы батырларымыз бізге жеңіс әкелу үшін соғыста өздерінің жанын пида етті. Біздер ешқашан оны ұмытпауымыз керек, біз ғана емес жаңа ұрпаққа айтып, осында бейбітшілік заманда өмір сүріп жатқанымыз осы кісілердің арқасында өмір бақи біздің жадымызда қалуымыз керек. Олар мәңгі жасайды деп өзім сенемін. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.